Жұмыс алаңында навигациялау. Adobe Photoshop CS4 бағдарламасын жасаушылар жұмысты ыңғайландыру үшін көптеген құралдарды енгізген. Бұл командаларға мәзірлер панелінен қол жеткізе аласыз. Рука құралы ашылған суретті жұмыс алаңында жылжытуға мүмкіндік береді. Әрине, егер сурет терезеге толық сыймаса. Рука құралын таңдаңыз, қолға ұқсас меңзерді сурет аумағына апарып, тінтуірдің сол жағын басып тұрып, керекті жерге жылжытыңыз. Келесі масштаб құралы. Суреттің белгілі бір аумағын жақындатып немесе алыстатып көруге мүмкіндік береді. Бұлай жұмыс жасау өте ыңғайлы. Енді масштаб құралын таңдаңыз және лупа тәріздес меңзерді суретке апарыңыз. Құралды таңдаған сәтте оның барлық мүмкін параметрлері атрибуттар панелінде көрініп тұрады. Батырмалар көмегімен суретті ұлғайту немесе кішірейтуді көрсете аласыз. Атрибуттар панелінде келесі батырмалар маңызды болып табылады. Мысалы, «Актуальные пиксели» батырмасы суреттің лайықты көлемін пиксельмен көруге мүмкіндік береді. «По размеру экрана» батырмасы суретті жұмыс алаңында толық сыйдыруға мүмкіндік береді. «Во весь экран» батырмасы суреттің көлемі толық жұмыс алаңын жауып тұруға мүмкіндік береді. Ал енді ең соңғысы, «Размер оттиска» опциясы суреттің баспадан шығатын көлемін көрсетеді.